Армысыздар, арнада бұқымы жаңалықтары. 1-ші қыркүйек күні Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті 81-ші оқу жылына аяқ басып, аталмыш мерекені жоғарғы деңгейде өткізді. 1-ші қыркүйек айрықша мәні бар айтулы білім күні. Бұл күнді мектеп оқушылары мен ұстаздар қауымы, сонымен қатар жаңа оқу орнын аттаған отырған студенттер қауымы тойлайды. Атаулы мереке Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде салтанатты жиынмен ашылды. Білім күніне арналған құттықтау сөз Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры, Парасат орденінің кавалері, педагогика ғылымдарының докторы, академик Асқар Сәлімұлы Иванғалиевке ұсынылады. Әріптестер, адаменді ардагер ұстаздарымыз, құрметті студент жастары, бүгінгі үлкен мерекемізге шараға қатыстырған студенттеріміздің ата-аналары. Сіздерді баршаңызды жаңа оқу жылының алғашқы күні, білім күні мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Және жаңа 2013-2014 оқу жылы үлкен жаңалықтарға, жетістерге толы болсын деген тілегімді айтамын. Алғашында педагогикалық институты болып ашылған 1932 жылы іргесі қаланған республикамыздың іргелі оқу орындарының бірі болып табылатын Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университеті 81-ші оқу жылына аяқ басты. 81 жыл ішінде оқу орнының педагогикалық ұжымы білім үрдісін үдете түсіп, Қазақстанның батыс аймағын жаңа кадрлармен қамтамасыз етуде. Мерекелік жиында университет мақтаныштары, үлгілі де талантты студенттері өнерлерін көрсетіп, жас талапкерлерге сәттілік тілеп, мерекелік көңіл күй сыйлады. Салтанатты жиынның соңында БқМУ гимні шырқалып, білім күнін тамашалауға келген ардагер ұстаздарымызға гүл шоқтары табысталды. Бүгінгі таңда Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінде 5000 студент білім алуда, 500 оқытушы, 23 ғылым докторы, 143 ғылым кандидаты жемісті еңбек етуде. Білім ордасының алға қойған стратегиялық міндеттерін ұйымдастырып келе жатқан құрылым басшыларымен таныс болыңыздар. Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ректоры, Парасат орденінің кавалері, педагогика ғылымдарының докторы, академик Асқат Сәлімұлы Иманғалиев. Университеттің бірінші проректоры, тарих ғылымдарының докторы Тасмағамбет Әсет Сембайұлы. Ғылыми жұмыс және халықаралық байланыс жөніндегі проректоры, тарих ғылымдарының докторы, профессор Мұхтар Әбілсейіт Қатизұлы. Оқу-әдістемелік жұмыс жөніндегі проректор, педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Жүсіпқалиева Ғалия Қайдарқызы. Тәрбие жұмысы және әлеуметтік мәселелер жөніндегі проректор, педагогика ғылымдарының кандидаты, доцент Дәршева Түймеш Малбағарқызы. Жаратылыстану география факультетінің деканы, химия ғылымдарының кандидаты, Ниязбекова Ақтоты Болатқызы. Физика-математикалық факультетінің деканы, физика-математика ғылымдарының кандидаты, доцент Минюс Гүлсім Медеуқызы. Филология факультетінің деканы, педагогика ғылымдарының кандидаты Өтегенова Қарлыға Тасқалиқызы. Тарих және құқық факультетінің деканы, тарих ғылымдарының кандидаты доцент Мухлисова Заход Күшкінбайқызы. Педагогика факультетінің деканы доцент Темірғалиева Марина Хамитқызы. Экономика және басқару факультетінің деканы, экономика ғылымдарының кандидаты доцент Нестеренко Галина Ивановна. Мәдениет және өнер факультетінің деканы, мәдениеттің ұғу жұмысы мамандығының ғылыми магистрі Исатаев Мирам Исатайұлы. Тарих қойнауының ойы барлықтай орны бар қасиетті орда, өрмінезді, ержүрек батыр, ақын Махамбет Өтемісұлы атын иеленіп, қазіргі таңда білім, ғылым, экономика, мәдениет салаларында үлкен жетістіктерге қол жеткізді. Сан ғасырлар бойы білім мен ғылымы қатар ұстап, биік белестерді бағындыра білген, саналы ұрпақты ізінен өрген ұлыстердің мызғымас отанына айналған Махамбет Өтемісұлы атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік университетіне қош келдіңіздер. Назарларыңызға рахмет, жағымды жаңалықтарымыз жүріскенше аман сау болыңыздар.